Достар, біз уже екінші кукурузамызды ашамыз. Еще картофель. Екінші кукурузамызды ашамыз. Ішінен қандай сыйлық шығатынын қазір көреміз. Алдыңғы видеомыз ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, комментарий жазуды және де подписаться етуді ұмытпаймыз. Ал, Азиза, аша ғой. Аша ғой. Жаңа қаптама, в новой упаковке дейді. Аша ғой. Бұның ішінен қандай сыйлық шығады екен, қазір көреміз. Аша ғой. Бұның сыйлығы уже соңында сияқты ғой. Онда бұны біз қазір, қоя тұр. Қоя тұр. Мынаны төгеміз. Төгеміз. Бұның ішінде бізде мынандай сыйлық. Бантик па? Мынандай сыйлық, қараңыздар. Шашқа заколка ма или қалай? Иә, мынау шашқа. Бантик. Вау. Мен радуга ма? Мен радуга, знаешь, что? Ой. Мыналарды салып қоямыз. Бері қарай тұра тұрсын. Иә. Эй, пакеттер мына жаққа.